Сайлау процесін қалай жақсартуға болады? Дауыс беру аймағында бюллетендерді фотоға түсіруге, оны әлеуметтік желіде таратуға бола ма? Осы өзекті мәселе бүгін Орталық сайлау комиссиясындағы сарапшылық кеңестің кеңейтілген отырысында қаралды. Халықаралық тәжірибені негізге ала отырып, біздегі заңнамаға түзетулер енгізу ұсынылды. Басты мақсат – сайлаушылардың таңдау еркіндігін шектеуі мүмкін деген кедергілерді жою.